Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге Дарын Еватбек каналы. Бүгін біз сіздермен ешнәрсе ойнамаймыз. Мен бүгін жарнама істеймін. Менің класстасым бар, Ерасыл, оның каналы бар. Бүйтеміз, короче, Ютубқа кіреміз. Міне, бүйтеміз қазір. Міне. Нұржан емес, Нұржан дейміз. Бүйтеміз, Абу дейміз. Абыц болып қалды ғой. Нұржан Абу дейміз. Ой, Абака болып қалды. Міне, Нұржан Абу дедік. Ең біріншісі, төрт подписчигі бар, міне. Осыған кіреміз, міне. Слайм жасау, Clash of Clans, слайм жасау. Мынаны мен білем, қараңыздар. Видеосына реакция істейміз қазір. Бұны көргенмін мен. Қазір қорқасыздар. Зың я деп жазып қойған. Так, бүйтеміз. Слайм дейді. Дауыс жай шыққан, міне. Мынау екіншісі. Керемет, бірақ бөпе жылап жатыр, зың. Қазір біз басқа аккаунт не ашатын боламыз. Тоғыз адам көрген да, бірақ не дизлайк жоқ. Так, көретін боласыздар. Ал кетті. Г- Достар, сау болыңыз.